Сәлем, с вами Жолбол Шалия, и это канал Ана тілі для тех, кто хочет выучить казахский язык. Сегодня у нас 100 фраз для начинающих. Давайте начнем. Как ты? Қалайсың? Қалайсың? Чем занимаешься? Не істеп жүрсің? Не істеп жүрсің? Рад, рада знакомству. Танысқаныма қуаныштымын. Танысқаныма қуаныштымын. Привет. Сәлем. Сәлем. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сегодня прекрасная погода. Бүгін ауа райы керемет. Бүгін ауа райы керемет. Меня зовут Самат. Менің атым Самат. Менің атым Самат. Что делаешь? Не істеп жатсың? Не істеп жатсың? Мы готовим. Біз тамақ пісіріп жатырмыз. Біз тамақ пісіріп жатырмыз. Мне нравится зима. Маған қыс ұнайды. Маған қыс ұнайды. Мне 11 лет. Менің жасым 11-де. Менің жасым 11-де. Все хорошо? Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы ма? Я работаю. Мен жұмыс істеймін. Мен жұмыс істеймін. Мне нужно пойти в школу. Маған мектепке бару керек. Маған мектепке бару керек. Мен бүгін 5 алдым. Сегодня я получил, получила 5. Мен бүгін 5 алдым. Мне нравится рисовать. Маған сурет салған ұнайды. Маған сурет салған ұнайды. У тебя есть хобби? Сенің қандай хоббиің бар? Сенің қандай хоббиің бар? Небо голубое. Аспан көк түсті. Аспан көк түсті. Солнце желтого цвета. Күн сары түсті. Күн сары түсті. Я счастлив, счастлива. Мен бақыттымын. Мен бақыттымын. Я никогда не буду курить. Мен ешқашан темекі тартпаймын. Мен ешқашан темекі тартпаймын. Я играю на улице. Мен далада ойнаймын. Мен далада ойнаймын. Сегодня у меня день рождения. Бүгін менің туған күнім. Бүгін менің туған күнім. Я опоздаю в школу. Мен мектепке кешігіп барамын. Мен мектепке кешігіп барамын. Мне нравится урок математики. Маған математика сабағы ұнайды. Маған математика сабағы ұнайды. Завтра выходной. Ертең демалыс. Ертең демалыс. Вы смотрели фильм «Аватар»? Сіз «Аватар» фильмін көрдіңіз бе? Сіз «Аватар» фильмін көрдіңіз бе? Он невероятный человек. Ол таңғажайып адам. Ол таңғажайып адам. Как прошел фильм? Фильм қалай болды? Фильм қалай болды? Время 10 часов. Сағат 10 болды. Сағат 10 болды. Я рано ложусь спать. Я рано ложусь спать. Мен ерте ұйықтаймын. Мен ерте ұйықтаймын. Покажите мне синие брюки. Маған көк шалбар көрсетесіз бе? Маған көк шалбар көрсетесіз бе? Я куплю эту желтую куртку. Мен осы сары күртешені сатып аламын. Мен осы сары күртешені сатып аламын. Сколько это стоит? Бұл қанша тұрады? Бұл қанша тұрады? Стоит 1000 тенге. 1000 теңге тұрады. 1000 теңге тұрады. Сколько за все? Барлығы үшін қанша? Барлығы үшін қанша? У вас есть что-то подешевле? Сізде арзан бірдеме бар ма? Сізде арзан бірдеме бар ма? Конечно, сейчас покажу. Әрине, қазір көрсетемін. Әрине, қазір көрсетемін. Как вам удобно заплатить? Сізге қалай төлеген ыңғайлы? Сізге қалай төлеген ыңғайлы? Я хочу заплатить картой. Мен картамен төлегім келеді. Мен картамен төлегім келеді. Извините, в какой стороне туалет? Кешіріңіз, әжетхана қай жақта? Кешіріңіз, әжетхана қай жақта? Это кафе действительно хорошее? Бұл кафе шынымен жақсы ма? Бұл кафе шынымен жақсы ма? Насколько далеко? Қаншалықты алыс? Қаншалықты алыс? Я живу в Казахстане. Мен Қазақстанда тұрамын. Мен Қазақстанда тұрамын. Мне не нравится петь. Маған ән айтқан ұнамайды. Маған ән айтқан ұнамайды. Будь счастлив. Бақытты бол. Бақытты бол. Животные с красивыми глазами. Көзі әдемі жануар. Көзі әдемі жануар. Они танцоры. Олар бишілер. Олар бишілер. Что тебе нужно? Саған не керек? Саған не керек? Мне ничего не нужно. Маған ештеңе керек емес. Маған ештеңе керек емес. Я фанат, фанатка Гарри Поттера. Мен Гарри Поттердің фанатымын. Мен Гарри Поттердің фанатымын. Какое кино ты любишь смотреть? Саған қандай кино көрген ұнайды? Саған қандай кино көрген ұнайды? Почему такое дорогое? Неге сондай қымбат? Неге сондай қымбат? Это недорого. Бұл қымбат емес. Бұл қымбат емес. Что сказала тебе Галия? Ғалия саған не айтты? Ғалия саған не айтты? Ты красивый, красивая. Сен әдемісің. Сен әдемісің. Тебе нужно сходить на футбол. Саған футболға бару керек. Саған футболға бару керек. У меня другая мечта. Менің арманым басқа. Менің арманым басқа. Неважно, что ты делаешь, это хорошо. Сен не істесең де, күшті істейсің. Сен не істесең де, күшті істейсің. Дедушка с бабушкой живут в деревне. Ата әжем ауылда тұрады. Ата әжем ауылда тұрады. Какая еда тебе нравится? Саған қандай тамақ ұнайды? Саған қандай тамақ ұнайды? Давай закажем еду. Тамаққа тапсырыс берейік. Тамаққа тапсырыс берейік. Почему ты купил, купила такую одежду? Неге осындай киім сатып алдың? Неге осындай киім сатып алдың? Можно с тобой познакомиться? Можно с тобой познакомиться? Сенімен танысуға бола ма? Сенімен танысуға бола ма? Это вкусно? Бұл тәтті ме? Бұл тәтті ма? Торт жегім келіп тұр. Хочу покушать торт. Торт жегім келіп тұр. Какую музыку ты слушаешь? Какую музыку ты слушаешь? Сен қандай өлең тыңдайсың? Сен қандай өлең тыңдайсың? Как прошел день с гостями? Қонақтық қалай өтті? Қонақтық қалай өтті? Почему злишься? Неге ашулысың? Неге ашулысың? Учи уроки. Сабақ оқы. Сабақ оқы. Не забывай ходить в школу. Мектепке баруды ұмытпа. Мектепке баруды ұмытпа. Я играю в волейбол с друзьями. Мен достарыммен волейбол ойнаймын. Мен достарыммен волейбол ойнаймын. Я поступила в Италию. Я поступил, поступила в Италию. Мен Италияға оқуға түстім. Мен Италияға оқуға түстім. Какой у тебя уровень английского? Ағылшын деңгейің қандай? Ағылшын деңгейің қандай? У тебя есть любимое животное? Сенің сүйікті жануарың бар ма? Сенің сүйікті жануарың бар ма? Когда у тебя день рождения? Сенің туған күнің қашан? Сенің туған күнің қашан? Мое день рождения летом. Менің туған күнім жазда. Менің туған күнім жазда. Я учусь в университете. Мен университетте оқимын. Мен университетте оқимын. У меня есть два старших брата. Менің екі ағам бар. Менің екі ағам бар. А у меня есть три младших сестренок. Ал менің үш қарындасым бар. Ал менің үш қарындасым немесе сіңлім бар. Тогда сколько тебе лет? Сонда сен нешедесің? Сонда сен нешедесің? Рад знакомству с тобой. Сенімен танысқаныма қуаныштымын. Сенімен танысқаныма қуаныштымын. Сегодня уроки рано закончились. Бүгін сабақ ерте бітті. Бүгін сабақ ерте бітті. Какой предмет тебе нравится? Саған қандай пән ұнайды? Саған қандай пән ұнайды? Вы сможете прийти в 8? Сіз 8-де келе аласыз ба? Сіз 8-де келе аласыз ба? Завтра мне нужно уйти. Маған ертең кету керек. Маған ертең кету керек. Он твой настоящий друг. Ол сенің нағыз досың. Ол сенің нағыз досың. Уроки тяжелые? Сабақ қиын ба? Сабақ қиын ба? Ты заболел, заболела? Сен ауырып қалдың ба? Сен ауырып қалдың ба? Мне нужно быстро выздороветь. Маған тез жазылу керек. Маған тез жазылу керек. Сегодня выходной. Бүгін демалыс. Бүгін демалыс. Нужно сходить в магазин. Дүкенге барып қайту керек. Дүкенге барып қайту керек. Сколько стоит хлеб? Нан қанша тұрады? Нан қанша тұрады? Большое спасибо. Үлкен рахмет. Үлкен рахмет. Почему ты не будешь таким, как он, она? Неге осындай болмайсың? Неге осындай болмайсың? Нет, позвони мне утром. Жоқ, маған таңмен қоңырау шал. Жоқ, маған таңмен қоңырау шал. Завтра будет хороший день. Ертең жақсы күн болады. Ертең жақсы күн болады. У тебя все получится. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Я верю в тебя. Мен саған сенемін. Мен саған сенемін. Если понравилось видео, пожалуйста, ставьте лайк, пишите комментарий, подписывайтесь, ставьте колокольчик. И спасибо за внимание и просмотр. Всем удачи при изучении казахского.